Таразда өрт құрсауында қалған екі тұрғын өлім аузынан қалды. Өз үйлерінде отырып, тілсіз жауға тап болған тұрғындар қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Кеше кешкісін тұтанған жалмен өрт сөндірушілер 3 сағат бойы арпалысқан. Үйлерінің қазіргі жағдайы қалай? Қызыл жалын неден шықты? Тілшіміз Меруерт Оқмолдаева оқиға орнына барып анықтап көрді. Бұл кеше түнде Силхан Ақкозиев көшесіндегі жалын шарпыған үйдің жағдайы, қызыл жалын еңселі екі қабатты үйдің саутамтығын қалдырмаған. Түнгі сағат 12-лер шамасында тұтанған тілсіз жау лезде үйді шарпыған. Ал өрт кезінде үйде 79 жастағы қартана мен 58 жасар ұлы болған екен. Осы сәтте жалынды байқаған көршілері төтеншілерді күтпей дереу құтқаруға асыққан. Қара түтіннен айнала көз аштырмайтын күйде болған дейді олар. Өрт шығып жатыр. Сонымен мен ақты жүгіріп бәріміз көшіміз шығып Мияқта мамасы төбесінде. То аняқ тақлатат, сөйтіп не қылып, ана аняқсын сындырып, шығарамын ғой аняқтан. Балдар астынан ұстап алады оны төбесінде, екінші тәрден. Бірінші тәрден бала жатады астында. Аняқтың кіруге болмайды, от бәрі жері. Құтап қалған ғой, астында түтін болған, ана угар болған, өліп қалған деп ойлағанбыз. Аняқ қалып қалсақ, жүрек ұрып тұр. Оқиға орнына жеті өрт сөндіруші көлігі мен 35 құтқарушы жедел жеткен. Олар отпен 3 сағаттай арпалысып сөндірген. Отқа оранған баспана көршілердің шатырын жалынға орай жаздаған. Айта кетер жай, тілсіз жау айналаны жалмаған кезде үйден шығуға мүмкіндік болған. Алайда мас күйдегі баласы есін білмей түтіннен талып қалған. Ол қазір қалалық нөмір 2 аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Ал анасының денесін 10% күйік шалған. Жағдайдың жақсаруы алдағы уақыттың еншісінде. Қазір дәрігерлердің бақылауында. Түскен кездегі баласының жағдайы ауыр халде болды. Денесінің 15% аумағын күйік шалған, және қосымша алкогольді мастану жағдай болған. Баласының жағдайы ауыр болуына байланысты жансақтау бөлімінде жатқызылды. Қазір жағдайы ауыр, бір қалыпты, нашарлау белгілері жоқ. Реанимация бөлімінде емдік шаралар жалғасуда. Анасы күйік емдеу бөліміне жатқызылған. Ем шаралар жүргізуде, жағдай бір қалыпты. Жалғыз зейнетақыға күн көріп отырған отбасы осылайша далада қалды. Зардап шеккен тұрғындардың ендігі уайымы шаңырағын қалай қалпына келтіру. Ал бұл оқиға тоқ жерінің қысқа тұйықталуынан болуы мүмкін. Дәл қазіргі сәтте анық қанығы зерделену үстінде. Меруерт Оқмолдаева, Елнұр Мұхтаров, Шет-Шет Ньюс.